Қайырлы күн, құрметті көрермен. Хабар арнасының тікелей эфирінде түскі жаңалықтар. Сіздермен бірге Динара Кунафина сурда аудармада Самал Жантемір. Солтүстік Қазақстан облысында құс тұмауы өршіп барады. Аурудың ошақтары облыстың 7 ауданынан табылды. Өткен бір аптада Тимирязев, Тайынша, Жамбыл, Қызылжар, Шалақын, Ғабит Мүсірепов және Мағжан Жұмабаев аудандарында әртүрлі үй құстарының өлімі тіркелген. Ұлттық анықтамалық орталық қанаттылардың қырылуының себебі жоғары патогенді құс тұмауы екенін анықтады. Ережеге сәйкес Қазақстан тарапынан дүниежүзілік жануарлар денсаулығын сақтау ұйымына аурудың өршуі туралы хабарланды. Ал өңірде құс тұмауының таралуына жол бермеу үшін вакциналар алынып, індет тіркелген аумақтар залалсыздандырылып жатыр, дейді Ауыл шаруашылығы министрлігінің баспасөз қызметі. Сондай-ақ бұл аймақтан тірі құс, инкубациялық жұмыртқа, мамық пен қауырсын, құс етін және құстарға арналған жемшөпті шығаруға уақытша шектеулер енгізілді. Ал арнайы комиссияның шешімімен өлген құстардың иелеріне олардың орташа айлық нарықтық құны төленетін болады. Ауданда түсіп атқан мәліметтер бойынша 7000-ға жуық құстар өлім тіркелді. Әкімдіктің қаулысымен карантин жарияланды осы елді мекендерде. Осы карантин жарияланған елді мекендерден тірідей құстарды, құс өнімдерін шығарып сатуға тыйым салынады. Өткен тәуліктен елімізде коронавирус белгілерімен пневмонияның 263 жағдайы тіркелді. Үш адам қайтыс болды. Бұл туралы ақпаратты коронавирус 2020.kz телеграм боты таратты. 72 адам пневмониядан емделіп шыққан, ал бір күнде коронавирус жұқтырғандар саны 72 адамға көбейді. Бір тәулікте індеттен емделіп шыққандар саны 188 адамға жетсе, 5 адам қайтыс болды. Ақшта тәуліктік өлім жетім көбейді. Америкалық Джонс Хопкинс университетінің дерегінше бір тәулікте елде COVID-19-дан 1293 науқас көз жұмған. Вирус жұқтыру көрсеткіші де өткен аптамен салыстырғанда 5%-ке артқан. Соңғы мәліметке сай құрама штаттарда індет басталғалы бері 6 600 000-нан астам адам дертке шалдығып 200 000-дай қайтыс болды. Ақ үй басшысы Дональд Трамптың мәлімдеуінше коронавирусқа қарсы вакцинациялау науқаны келесі айдың ортасында басталуы мүмкін. Ұлыбритания елінде де эпидемиологиялық ахуал ушығып барады. Өткен тәулікте онда коронавирус жұқтырудың 4000-дай дерегі анықталып отыр. Бұл мамырдан бергі ең жоғары көрсеткіш. Сарапшылар бұған карантин талаптарының жеңілдеуі себеп болды дейді. Ел билігі науқастар арасында жастардың көптігіне алаңдап отыр. Осы аптадан бастап тұрғындарға 6 адамнан артық жиналуға тыйым салынды. Ал тәртіпке бағынбағандар 100 фунт стерлинг көлемінде айыппұл төлейтін болады. Ал Чехияда 1677 адамнан коронавирус инфекциясы табылып, рекорд жаңартылды. Науқастардың дені Прага тұрғындары. Эпидемиологиялық ахуалдың нашарлауына байланысты, ертеңнен бастап елде шектеу шаралары енгізіледі. Ал Еуропаның 10-нан аса елінде осы Чехиядан келген азаматтар коронавирусқа сынама тапсырады. Соңғы мәліметке қарағанда елде вирусты жұқтырғандардың жалпы саны 41 мыңға жеткен. Ел жаңалықтарына оралайық. Мысалы, Нұр-Сұлтанда Армения Республикасынан әкелінген 1387 көлік тіркелген. Бұл туралы әкімшілік полиция басқармасы хабарлайды. Оның ішінде сол жақ рульді 776 көлік уақытша тіркеуде тұр. Жалпы Армениядан әкелінген 490 көлік елордада уақытша тіркеусіз пайдаланылуда. Сондай-ақ тексеру барысында екі көлік Армения Республикасына экспортталғаны, ал екі автокөлік қосалқы бөлшектерге сатылғаны және 114 көліктің қалада жүргізілмейтіні анықталған. Айта кеткен жөн, елімізде Армения нөмірімен жүрген автокөліктерді тіркеу осы жылдың бірінші қыркүйегінде бітуі тиіс болатын. Бірақ көлік иелері тарапынан келіп түскен өтініштерге байланысты оның мерзімі келесі жылдың 1 наурызына дейін ұзартылды. 2024 жылдың соңына дейін Қазақстандағы жолдардың жартысына жуығы ақылы болады. Қазавтожол ұлттық компаниясы ақы алатын тас жолдардың тізімін жариялады. Компания басшысы Ұлан Әліповтың айтуынша, ақылы жолдардың ұзындығын 11 мың шақырымға дейін жеткізу жоспарланып отыр. Ол үшін 25 миллиард теңге жұмсалмақшы.
Компанияның мәліметінше, ақылы жүйені енгізу кезең-кезеңмен жоспарланған. Сонымен 2021 жылы барлығы 13 автожол ақала бастайды. Олардың арасында Қызылорда, Шымкент, Тараз, Нұрсұлтан, Қостанай, Ақтау, Бейнеу, Нұрсұлтан, Павлодар және Павлодар-Семей бағыттары бар. Серпіндіктер сенімді ақтамай отыр. 2014 жылы елбасының Қазақстанның әлеуметтік жаңғыртылуы, жалпыға ортақ еңбек қоғамына қарай 20 қадам атты бағдарламасы аясында пайда болған серпін жобасының түлектері солтүстік аймақтарға тұрақтай алмай келеді. Мәселен, Көкшетауда білім алған жас мамандардың 2018 жылы 90% қызметке орналасса, былтыр 60%-ке жуығы осы өңірден жұмыс тапқан. Ал биылғы көрсеткіш әзірге бұдан 2 есеге аз. Оған не себеп болуда, тілшіміз Дамир Берікұлының материалына зер салайық. Оңтүстіктің тумасы Фариза Қадырбекова серпін бағдарламасы бойынша университетті биыл ғана бітірген жас маман. Қазір ол Көкшетаудағы техникалық колледждердің бірінде сабақ береді. Айтуынша, өзімен бірге оқыған жерлестерінің көбі осы өңірде қалуды қаламаған. Менің көптеген қасымда бітірген группаластарым осы серпін бағдарламасы бойынша өз өңірлеріне қайтып кетті. Мұнда жұмыс жоқ. Қалада жұмыс жоқ деп, бірақ іздеген адамға менің ойымша жұмыс әрқашанда табылады. Қолыңда бір өнерің болса, демек бір наның бар деген сөз бұл. Мұнда жұмыс мен іздедім, таптым, осында колледжге кірдім, мұнда барлық жағдай жасалынған. Жағдай жасалынып тұрса, барлық нәрсе оңды болса, нешін бұл жерде қалып жұмыс істемеймін. Сол себепті мен осында қаламын деп шештім. Алайда мұндай тұрақты жұмыс бәріне бірдей табыла бермейтін жасырын емес. Дегенмен аудан ауылдарда бос орын көп, бірақ жастардың шалғайға барғысы келмейді. Оның үстіне баспана мәселесі де серпіндіктер үшін басты мәселелердің бірі болып отыр. Мұны университет ұжымы да мойындайды. Ал мойнында қарызы бар түлектердің өздері жағдайды ашып айтқысы келмейді. Из 202 получается на сегодня. Биылғы бітірген 202 түлектің 63-сі магистратураға түсті, ал қалғандарының жұмысқа орналасуы жайлы айту әлі ертерек. Өйткені жұмысты енді тауып жатқандар да бар. Дегенмен бұл жерде біраз мәселелерде жоқ емес. Мысалы, кәсіпорындардың көбі еңбек өтілін талап етеді, ал жұмысқа тұрған күннің өзінде баспанасымен басқа да әлеуметтік жағдайлары жасала бермейді. Осы жайлы жергілікті билік өкілдерімен бірнеше рет кездесу өткіздік. Осы мәселелердің бәрі сеп болды мекен, былтыр әйтеуір еліміз бойынша серпінге деп бөлінген гранттардың 3000-дай игерілмей қалған. Яғни халық көп қоныстанған аймақтағы жастардың солтүстік өңірлерге деген қызығушылығы төмендеп бара жатыр деген сөз. Ал Көкшетау мемлекеттік университетінің аталған бағдарлама бойынша соңғы 3 жылда 700-ден астам жас тәмамдапты. Заң бойынша олар енді осы облыста кемінде 3 жыл жұмыс істеуі тиіс. Дамир Берікұлы, Анатолий Полянный, Көкшетаудан хабар. Әлемдік пандемия қазақстандық білім саласын модернизациялауға мүмкіндік береді. Қашықтан оқыту процесі озық IT технологияларды жедел енгізіп, білім беру мекемелерінің қызметін толық цифрландыру мәселесін тездете түседі. Бұл Еуразия ұлттық университетінде өтіп жатқан халықаралық конференцияға қатысушылардың пікірі. Оған АқШ, Ұлыбритания, Бельгия, Үндістан, Ресей елдерінің ректорлары қатысуда. Конференцияның жұмысына мемлекеттік хатшы Қырымбек Көшербаев білім беруді жаңғырту перспективалары аса маңызды құзыретке айналуы тиіс екенін айтып, арнайы хат жолдады. Қазір Еуразия ұлттық университетінде шетелдік 800-ге жуық студент білім алып жүр. Олардың 60%-ы Қазақстанда қалса, 40%-ы өз елдерінен онлайн білім алуда. Шетелдіктер егер бізде келіп оқиым десе, бізге де ол есігіміз ашық. Жатақханаларда барлығы ғаламтор интернеттер қосылған және оларға да жағдай жасалынған. Оларға қолдарына ноутбук, яғни компьютерлер берілген, интернет толығымен жұмыс істелінеді. Үкімет резервінен Оралдағы оқушыларға 500 ноутбук, 600 планшет бөлінді. Қашықтан оқуға арналған техникалық құралдар әлеуметтік аз қамтылған және көпбалалы отбасыларға табысталды. 80 құрал жабдық Зашеганск кентіндегі нөмір 10-шы мектеп оқушыларына үлестірілді. Ноутбуктар мен планшеттерге арнайы оқыту платформасы жүктелген. Білім ордаларына қосымша 100 роутер мен сим-карталар сатып алынды. Қалада өтініш берген 4,5 мың отбасының бүгінде 3600-і техникалық құралдармен қамтамасыз етілді. Ал қаланың интернет сапасы нашар аумақтарындағы келеңсіздіктерді жою бағытында құзырлы мекеме ұялы байланыс операторларымен келісім жасауда. Телефонмен кіреміз біздер балдармен, өзім телефонмен вайфай шығарып бәріне сөйтіп отырамыз. Көп баланаларға көмек көрсетіп жатыр, постоянно көмектесіп тұрады. Енді көп-көп рахмет айтам. Тағы да компьютерлар келеді, сонда жағдай туғатса, мысалы, жеті бала
бар отбасылар, мысалы, тек қана бір ноутбукпен, бір планшетпен оларға осы құралдарды жеткізуге мүмкіндігіміз 100% бар. Театр маусымының ашылуына 2 аптадай уақыт қалды. Павлодардың Жүсіпбек Аймауытов атындағы Қазақ музыкалы драма театры көрерменге Шыңғыс Айтматовтың Жәмила қойылымын ұсынбақ. Бірақ премьераның нақты қай уақытқа белгіленгені анық емес, себебі театр ғимаратында жүргізіп жатқан жөндеу жұмыстары ұзаққа созылып кеткен. Жаңа маусымға дайындық 42-тің 7-сінде басталды. Репетиция театр қабырғасында емес, Торайғыров университетінің филармониясында өтіп жатыр. Қанша дегенмен өзіміздің күнделікті үйренген сахнамыз емес, оның үстіне бұл жерде театрға арналмаған сахна болғандықтан, енді жоқтан бар жасап, шама келгенше енді театрда барлық реквизиттеріміз, декорациямыз бәрі театрда болғандықтан, осы жерде әртістер шама келгенше қарап отырмастан жұмыс істеп жатқан жайымыз бар. Қазақ театры ғимаратының іргесі сонау 1968 жылы қаланған. Күрделі жөндеу соңғы рет 2006 жылы жүргізіліпті. Бұл жолы кең ауқымды жөндеу жұмыстары қолға алынған, жылу құбырлары ауыстырылды, төбесімен терезелері жаңартылды, бірақ мердігерлер жұмысты белгіленген мерзімде аяқтап үлгермеді. Басында бұл театрда басқа концепция болған материал. Ол материал өзінің бір зерттеулерден өтпей, качество жағынан, сапасы жағынан. Сосын осы керамогранит таңдалды. Мердігерлер бұл 15-20 жылға дейін тұратын сапалы материал екенін айтады. Ал қала тұрғындары өнер ордасының жаңа келбетіне қатысты өз пікірлерін білдіріп жатыр. Театр өнер мен мәдениеттің тоғысқан жері. Сондықтан ерекшеленіп тұруы тиіс дейді олар. Павлодар қаласындағы жалғыз Жүсіпбек Аймауытовтағы театр. Адамдар кеңсеге сияқты емес, бір мейрамға келген сияқты сезіну керек деп ойлайсыздар ғой. Келбеті сырлау, көңілсіздеу. Жанып тұр керек қой. Енді кішкене сырлау. Качествосы болса болды ғой. Бұл түсіз бір түрлі болып тұрғаны рас. Себебі театр болғасын, бұл шығармашылық жер болғасын, өзінің бір бейнесі болу керек, өзінің бір жеке бір көрінісі болу керек. Естай атындағы мәдениет сарайда күрделі жөндеуден өтті. Атқарылған жұмыстардың сапасында мін жоқ. Жөндеу жұмыстары мәдениет сарайының төбесіне, әжетханаларына және өздеріңіз көріп тұрғандай үлкен концерттік залымызға жасалды. Үлкен концерттік залдың түстер палитрасы және структурасы өзгертілді. Мәдениет сарайының концерт залы толығымен жаңартылған. Жұлдызды аспан әсерін беретін софиттер көгілдірті сөзара үйлесім тапқан. Залдың қабырғалары сапалы акустикалық материалдармен қапталыпты. Ал ұлттық нақышта өрнектелген шымылдық сахнаның ажарын аша түскендей. Жергілікті өнерпаздардың онлайн концерттерін әлеуметтік желілер арқылы тамашалауға болады. Қарлығаш Қасиетова, Самат Оспанов, Марат Игіліков, хабар Павлодардан. Бүгін футболдан Еуропа лигасының екінші іріктеу кезең өтеді. Бұл сында ел намысын Қайсар мен Қайрат және Астана командалары қорғайды. Қызылордалықтар Шымкентте Кипрдің Апоэль командасымен алаңға шықса, Қайрат Хайфада жергілікті Маккабимен күш сынасады. Ал ел ордалықтар Алматының орталық стадионында Черногорияның Будучность командасымен бақ сынап көрмекші. Бүгінгі кездесуге екі қорғаушымыз жарақатына байланысты қатыса алмайды. Ал өзге жігіттермен келесі кезеңге шығу үшін аян қалмаймыз, дейді астаналық бас бапкер міндетін атқарушы Пол Эшворт. Ордабасымен болған ойыннан кейін шәкірттерімнің көңіл күйі жақсы. Енді жеңіске бастар жолдан адаспаймыз деп ойлаймын. Бүгінгі қарсыластарымыз да осал емес. Черногория чемпионы. Соңғы 5 кездесуін қарап көрдім, ағылшын клубтарының ойын үлгісіне келеді екен. Әрине, Астана аренада өз жанкүйерлеріміздің алдында ойнасақ жақсы болар еді. Бірақ қазіргі жағдай солай. Дегенмен Алматыда да асығымыз алысынан түседі деп ойлаймын. Еуропа жарыстарына қатысу әр футболшының арманы ғой. Өкінішке орай Чемпиондар лигасында алысқа бара алмадық. Енді Еуропа лигасының топтық кезеңі жолдама алу керек. Сондықтан бүгінгі ойында аянып қалмайтынымыз анық. Командаластарымның барлығы үлкен жауапкершілікті сезіне білет деп ойлаймын. Әзірге айтарымыз осы. Әлеуметтік арақашықтықты сақтап, маска тағып жүруді ұмытпаңыздар.